Сәлем достар, армысыз ағайын, есім Майда Қыдырбай, арнама қош келдіңіздер. Әлемдегі жаңалықтарды, оның ішінде Ресей-Украина соғысына қатысты соңғы мәліметпен бөлісіп жүрген Европадағы қазақ тілшісінің бірімін. Бірақ бүгін 28 ақпан күні әлемдегі геосаяси ахуал күрделене түсті. Иранға қарсы ақш және Израиль бірігіп бірқатар соққы жасады таңғысын. Иран қарымта жауап ретінде ақштың базалары орналасқан таяу шығыстағы Біріккен Араб Әмірліктері, Кувейт, Қатар бар және Бахрейнге бірқатар қарымта жауап ретінде осы ақштың базаларына соққы жасады. Жалпы Иранның бұған ешқандай да құқы жоқ еді, өйткені өз елінде емес басқа елдегі Американың базаларына соққы жасау арқылы әрине Біріккен Араб Әмірліктері болсын, Кувейт болсын, оның ішінде Ирактағы халыққа тікелей, олардың егемендігіне тікелей қауіп төндіріп отыр. Бірақ енді бұл сіздер білесіздер, соғыстағы жағдай Американың меншігіндегі дүниелерге соққы жасап, әрине қарымта жауап ретінде өздерінің қауқарын көрсетуге тырысып бағуда. Жалпы бұл ретте әрине оның алдында Ирандағы толқулар, халық билік осындай диктаторлық режим деп айтсақ болады, 50 мыңға жуық өзінің халқын басып, жаншып, және бейресми деректер бойынша әрине 50 мыңға жуық адамды, көтеріліске шыққан 50 мыңға жуық адамды Иран режимі қырып тастады деген мәлімет болған. Қазір енді бұл Трамп болсын, өзінің желіде жазған жазбасына сәйкес, бұл режимді толығымен көзін жойғысы келетін сияқты. Өйткені оның алдында Женевада екі тарап кездесіп, осы ядролық қаруды болдырмау жөнінде, жалпы Иранның ядролық қаруы болмасын деген келісімнің басында осындай талап қойылды. Бірақ бұған әрине Иран келісілген жоқ, және Женевада екі тарап бір тілге келген жоқ, енді бір келісімге. Сондықтан да ақш пен Израиль бірігіп 28 ақпан күні осындай соққылар жасады. Инфрақұрылымға тиіп жатыр, және ядролық бағдарламасы жасалуы мүмкін деген осы бір объектіге келіп тиген. Және атап өту керек, оның алдында да Трамп бірнеше рет жазбада көмек келе жатыр, әне-міне деп жазған болатын. Бірақ одан кейін әрине екі тарап қандай да бір келісімге келуге тырысып бақты. Бірақ соңғы кездесу бойынша әрине тіл табысқан жоқ. Менің пікірім бойынша, жалпы бұл ретте әрине аналитика, сараптама айту қиын, бірақ Ресей мен Украина арасындағы соғысты көрген адам ретінде бір айтарым, Украинаға Иранның 57 мыңнан астам дроны осы 4 жыл соғыста ұшып келген. Бұл туралы Зеленский өз пікірін білдірген кезде өйстіп мәлімдеді. Иранның халқына қарсы ешқандай да, әрине қарапайым халыққа қарсы бір нәрсе айту қиын. Барлық балық басына шірейді демекші, әрине Иранның режиміне, Иранның диктаторлық режиміне қарсылығын Зеленский білдірді. Өйткені әрине Украинаға қарсы дрондар, Иранның дрондары, шахет дрондары ұшып келіп жатқаннан кейін Зеленскийдің өстіп айтуы заңды. Бірақ менің ойымша әрине Иранның басқа елдерде тұрған, басқа елдердің территориясында қарымта жауап қайтармауы тиіс еді. Өйткені жалпы былай салыстыратын болсақ, Иран Израильден 75 есе үлкен алып мемлекет. Бірақ Израильге оның қаруы жетпей отыр, оның технологиясы жетпей отыр. Жалпы өзінен кішкентай ғана Израильге күші жетпегеннен кейін, әрине ол қарымта жауап ретінде басқа елдердің территориясында тұрған нысанды атқылауға тырысып бағуда. Енді бұны көптеген сарапшылар өз-өзіне қол жұмсаумен
тең деп салыстырып жатыр Иранды. Әрі қарай да жаңалықтардың қалай өрбитіні белгісіз, бірақ қазірдің өзінде жағдай, мысалы, бұл соғыс 4 күнге созылуы мүмкін, не болмаса 1 айға дейін созылуы мүмкін. Әрине ақш өзінің базаларына өстіп келіп жатқан соғысты аяқсыз қалдырмасы мәлім. Өстіп келіп жатқан атқылауды деп айтсақ болады Иранның қарымта жауабын. Және өзімнің оқырмандарымды қандай да бір жаңалық көріп отырғанда өте мұқият болуларыңызды сұраймын. Өйткені қазір жасанды интеллекттің заманы, өте көптеген ақпарат жаңағы өтірік жасалып, сол сәтте жаңағы балаларды қырып жатыр, 100 бала қырылып кетіпті, осындай оқ жерге келіп жатыр деген ақпараттың бәрі жалған болуы мүмкін. Өйткені дипфейк бар, жасанды интеллект бар, жаңа айтып отырғанымдай, бәрі жаңалықты өңдеуде қазір алдына жан салмайды. Қайсысы өтірік, қайсысы шын? Шынымен де жаңағы өтірік ақпаратқа сеніп қалуларыңыз мүмкін. Сондықтан ірі ақпарат агенттіктер, жалпы Аль Жазира таратқан ақпарат мүлдем басқа болуы мүмкін, батыс ақпараттары таратқан мәлімет басқаша болуы мүмкін. Әркім өзінің жағына қарай тартады. Сондықтан да әр тыңдап отырған жаңалықтарды ой елегінен өткізіп, бірнеше рет қарап, ешкімге басы бүтін сене бермей, көптеген ақпарат көздерін оқысаңыздар, онда бір мәліметті бір жерден ғана емес, бірнеше агенттіктерден оқып, ой елегінен өткізгендеріңіз дұрыс. Сонымен, таяу шығыстағы жағдайдың да шынымен де қазір өте құбылып тұрған кезі. Трамп шынымен де бұл Иранның режиміне нүкте қоятын сияқты. Өйткені Израиль тарапы мәлімдеген бойынша жаңағы халық көсемі Ирандағы және бірқатар ірі тұлғалар көзін жойдық деп мәлімдеді. Бұл ақпарат әрине тек Израиль тарапынан, сондықтан да басқа да тараптың бұл ақпарат туралы толығымен айтқанын күтетін боламыз. Қазірдің өзінде, мысалы, таңғысын сағат 8-де ақш пен Израиль бірігіп лақтырған жаңағы Иран территориясына лақтырған бомбаларының әсерінен, ракеталарының әсерінен бірқатар жаңағы Иранның басшылары көз жұмды деген ақпарат тарады. Бірақ Иран тарапы бұл мәліметтерді әлі растаған жоқ. Әрине, оның алдында да Иран мен Израиль 12 күн соғысқанын білесіздер. Иран сол сәтте біз деген қазір Израильдің көзін жоямыз, бізде осындай қару бар, біз мықтымыз деп мәлімдеген еді. Шынымен де Ресей тарапы сияқты кезінде біз Киевті 3-ақ күнде жер бетінен жоямыз, бізге тезірек қосылады, біз Украинаны толығымен құртамыз, бізде осындай қару бар деп құр мақтанып, құр көсілгені бар еді. Бірақ шынында да бұл соғыс орыстың артын ашып берді. Өте көп жемқорлық, және оның шынымен де екінші әскеріміз, әлемдегі екінші армиямыз деп мақтанған еді. Сол сияқты Иран мен Израиль арасындағы 12 күндік соғыстан кейін Иранда үстіп мақтанған еді. Біз бұл Израильді толығымен жер бетінен алып тастаймыз, бізде осындай мықты қаруымыз бар деп. Енді қазір қарап отырсаң, оның алдында да олар мықты Израильге қарымта жауап қайтара алған жоқ. Қазір енді мүмкіндігінше барынша жауап беріп жатыр, және ПВО әуе күштерін жаңа қорғайтын ПВО Иранда жұмыс жасамай қалған. Енді ақш бірінші атқылаған кезде, Израильмен бірінші атқылаған кезде Иранның ПВО-сын жойып жіберген, ал бірақ мықты ПВО-лар Иранның үлкен, енді Израильден 75 есе үлкен, сондықтан олар мықты ПВО-лары жоқ болғанын жазуда. Енді сол жерде көрмегеннен, сол жерде отырмағаннан, Иранның ішкі барлық қаруларын білмегеннен кейін айту қиын дей тұрғанмен де ақш бәрібір келісімге келетіндей істейді.
өйткені оның қаруы да мықты, және Израильдің технологиясы жағынан әрине ол Иранды бірнеше рет басып озады. Жалпы бұл тарапта мен бір Израиль жағын ұстанып отырған жоқпын, белгілі бір Иран жағын ұстанып отырған жоқпын. Тек жаңалықтарды барынша қалай солай жеткізуге тырысып жатырмын. Өйткені екі жақты да сол елде тіпті сол жерден шығып тұрмағаннан кейін айту қиын. Бірақ Иранның режимі әсіресе біреуге өлім тілеме, өзіңе өмір тіле деп біз өте жақсы айтамыз ғой. 57 000 дронды жаңағы Ресеймен ауыз жаласып кеткен Иранның қатаң режимін шынымен де жаңағы Трамп бұл режимнің көзін жоюы мүмкін. Бір қазір енді қиын сәті ол әрине мұнай барелі жаңағы 120-100 долларға дейін енді шығып кетті. Өйткені бүткіл таяу шығыстағы жағдайды бүйтіп шатқалдақтап отырғаннан кейін әрине бұл елдердегі мұнай бағасы қазір әсіресе дүйсенбіден бастап жаңағы барелі 120 долларға дейін жетуі мүмкін дейді. Бұл Ресейге үлкен әрине пайда. Жалпы бұл туралы осы ақш-пен бірлесіп Израиль Иранға соққы жасағаннан кейін Путин де өзінің пікірін білдіріп үлгерді. Жалпы біреудің және МИД, орыстың МИДі де өз пікірін білдіріп үлгерді. Олардың айтуы бойынша басқа елдің территориясына, жаңағы суверенитетіне, егемендігіне деген сөз, енді қол сұқпау керек. 4 жыл бойы әрине Украинаны атқылап отырған Ресейдің пікірі осындай. Ол түсінікті де, өйткені олар Иранмен өте жақын дос, бір-бірімен қару сатып алмасады. Диктатордың айтқанын түсінеді, сондықтан әмпай-жәмпайлары бірақ нақты көмек көрсету кез келетін болса, әрине Ресей оған араласпайды. 12 күн соғыс кезінде де Ресей тек жаңағы сөзбен өкініш білдірді, бірақ нақты қару беру жөнінде, қаражат беру жөнінде әрине ол қазір ондай мүмкіндігі де жоқ. Сонымен Европа елдері қалай? Германия өзінің шекарасын жауып жатыр деген ақпарат бар, және Иранның таяу шығыстағы басқа елдерді атқылауын сынады. Әрине, өйткені оның ешқандай құқы жоқ. Сен Біріккен Араб Әмірліктеріне, Кувейтке, Иракқа, ақштың базалары сол елде болса да, сол елді атқылауға сенің ешқандай құқың жоқ деген сияқты Европа осындай пікірді ұстанады. Бірақ әрине Европаның бұндай көзқарасы түсінікті де, өйткені бәрібір де салқынқандылық танытып, жаңағы 3-ші дүниежүзілік соғысқа өтіп кетпеудің амалын, 3-ші дүниежүзілік соғысқа өтіп кетпеу тілейді. Өйткені бәрібір де бұл қазір өте ушығып тұрған кез. Сондықтан да ақпаратты сараптау кезде, ақпаратты тыңдау кезде өте мұқият болғанымыз жөн. Мен ары қарайда бұл жағдайды назарда ұстап, сіздерге шығып айтып отырамын. Ол үшін әрине арнама жазылыңыздар, комментарий жазыңыздар, және видео материалды да сіздерге барынша шынайы, жасанды интеллект жасаған емес, сол жерде түсірілген ақпаратпен қамтуға тырысамын. Онда келесі кездескенше аман сау болайық.